Биылғы 8-ші Наурыз мерекесі қарсаңында ұстаздар қауымы сыйлықсыз қалулары мүмкін. Ел арасында WhatsApp желісі арқылы мейрам күндері барлық мектептерде сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері кезекшілікте тұрады. Келген ата-аналар мен мұғалімдерді бақылай деген ақпарат тез тарап кеткен еді. Осы жазба себеп болды ма, әлде шынымен де талап күшейді ме, барлық мемлекеттік мекемелерге сыйлық алуға болмайды деген қатаң ескертулер келе бастапты. Мереке қарсаңында ата-аналар тарапынан ұстаздарға сыйлық берілмесін деген ескертуге қарсы ата-ананың бірі Назгүл Дүйсенбаева 3-ші сыныпта оқитын қызының мұғаліміне мерекеде сыйлық бермеу құрмет көрсетпеумен тең деп санайды. Апайлар айтып атыр, ойбай әкелмендер сөйлеп атыр, бірақ біз оларды тыңдағымыз келіп тұрған жоқ. Мен өзім лично этот қызымның апайына арнап әйел ретінде, ана ретінде мен гүл сыйлағанды қалаймын. Ал мұғалімдерге сыйлық алмасын деген қатаң талап Ақтөбенің мектептеріне наурыз айынан бастап ескертіле бастапты. Ұстаздардың айтуынша, бұл ескерту тек мұғалімдерге ғана емес, сонымен қатар бір-біріне сыйлық жасауды ұнататын жоғарғы сынып оқушыларына да қатысты. Ал мұғалімдер болса, ұстаздар балаларға берген білімдері үшін тиісті еңбек ақыларын алып отыр дейді. Әрбір мұғалім балаға тәрбие менен білім бергені үшін өзінің тиісті еңбек ақысын алып жатыр. Сондықтан үл беру, басқалай сыйлықтар беру ол артық. Ал мемлекеттік мекемелердегі қызмет сапасын бақылайтын басқарма қызметкерлердің тек мерекеде емес, жалпы кез келген жағдайда сыйлық пен сыйақы алу заңға қайшы әрекет дейді. Мұндай жағдайда мемлекеттік және бюджеттік қызметкерлер тәртіптік, әкімшілік, тіпті қылмыстық жауапкершілікке дейін тартылады. Тіпті гүл алған қызметкерлер де тарту етілген гүлдің бағасына қарай айыппұл төлейтін болады дейді. Ақша түрінде болсын, бұл гүл түрінде болсын, бұл қандай да бір қызмет түрін пайдалану болсын, мемлекеттік қызметшілерге сыйлық алуға болмайды. Сыйлық алумен қатар сыйлық беруге де тәртіптік жауапкершілік қарастырылған. Ал мереке қарсаңында мектептерде мұғалімдерге сыйлық алуға тіпті гүлде беруге болмайды деген алып қашпа сөздерге білім және ғылым министрлігі өкілдері Астанада жауап берді. Айтуларынша, құрмет тұтатын ұстаздар қауымына гүл сыйлауға ешкімнің қарсылығы жоқ, болғанда емес. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.